Өңір бойынша 1000-ға жуық адам пробация қызметінде тіркеуде тұр. Апта сайын аталмыш сала мамандары, прокурорлар және полицейлермен бірлесіп рейдтер ұйымдастырады. Осындай шаралардың бірінде біздің түсірілім тобы да болып қайтты. Прокурорлар соққан алғашқы мекен-жай интернационал көшесі 24-ші үй. Пәтериесі Александр Казанцев 2006 жылы адам өлтірген үшін бас бостандығынан айырылған. Темір торда 11 жылдай отырған ол, өткен жылдың сәуірінде мерзімінен бұрын шартты түрде босатылыпты. Кезінде құрылыста жұмыс жасаған ол, қазірде отбасын асырау үшін сол кәсіпке қайта оралған сүйікті әйелі және екі баласымен бүгіннен-ақ болашаққа мақсат құруда. Алтамыздың 13-ші күні Александрдың сотталғаны туралы мерзім аяқталып есептен алынбақ. Ну, в принципе, жизнь нормально складывается, работа есть, семья. Өмірім қалыпқа келуде, ең бастысы мені қолдайтын және жақсы көретін жанұям бар. Алдағы уақытта да құрылыспен айналысып, өз ісімді ашпақ ниеттемін. Рейд барысында пробация қызметкерлері 53 жастағы Евгений Левкинге де кіріп шықты. Азамат 2009 жылдан бері екінші топтағы мүгедек ретінде тіркеуде тұр. Өткен жылы ол біреуді пышақпен жарақаттап жауапқа тартылған. Кейін жарымжан ағымдағы жылдың басында жарияланған рақымшылыққа да іліккен. Сөйтіп жазасы 1 жыл 2 айға қысқарыпты. Осындай жеңілдіктерді алған Евгений Левкин өз өміріне риза. Сондықтан болар болашағын басқаша елестетпейді де. Да я всю жизнь на дальнобой проработал. Самые агрегатчики и мотористы. Что еще надо? А куда сейчас это? 2014 жылы оның баспанасының бір бөлігі өртке оранған. Сол уақыттан бері бұл жерде жөндеу жұмыстары да жүргізілмепті. Үй құлауға жақын. Сондықтан пробация қызметі азаматқа түрлі әлеуметтік көмек көрсетуден. Бұдан бөлек аталмыш сала мамандары аптасынан бір рет қала тұрғынына келіп тұрады. Жалпы Калинин ықшам ауданында 58 адам пробация қызметінде тіркеуде тұр. Олардың 30-ның бостандығына шектеу қойылса, 28-нің белгілі бір жұмысқа тұруға мүмкіндіктері жоқ. Первоначально мы, конечно, оказываем социальную правовую помощь. Пробация қызметі бұл адамдарды бақылап қана қоймай, оларға түрлі әлеуметтік көмек көрсетеді. Біріншіден, әрине, жұмыспен қамтылуына назар аударамыз. Сондай-ақ психолог маманмен де жұмыс жасатамыз. Осылайша аяғын шалыс басқан жандардың қоғамдыға бейімделуіне мүмкіндік беріледі. Ал теріске өңірі бойынша пробация қызметінде 1000-нан астам адам тіркеуде тұр. Жыл басынан олардың 100-іне әлеуметтік көмек көрсету үшін қазынадан 2 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Сначала года был тұрсын. Алғашқы жарты жылдықта 230 бостандығы шектеулі азамат тұрғылықты қызметке орналасқан. Дағы 156 адам өзін өзі жұмыспен қамтыған. Жалпы қала бойынша 500-ге жуық адам пробация қызметінде тіркеуде тұр. Сондай-ақ бостандығы шектеулі болған 18 азамат белгіленген тәртіпті сақтамаған үшін темір торға тоғытылды. Прокурорлар, учаскелік полицейлер мен пробация қызметкерлері бұндай рейдтерді апта сайын өткізуде. Эльмира Сәдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.